Сәлем достар, сендер сымбат тележурналысындасыздар, сендермен бірге мен Сымбат. Бүгін менде жаңа видео, өте қызық видео, себебі бүгін мен Айзеремен бірге батылға шығатын боламын. Ол аккаунттың, яғни мен оған берген заданияларды оның аккаунтынан көре аласыз. Ол аккаунт описаниеда болады, оның видеосы. Енді менің алғашқы батыл, сондықтан да бұл батылды мені қолдап кетесіздер деп ойлаймын. Және де бұл батылды мен жеңуге тырысамын. Әрине қызықты, қиын сұрақтарды, заданияларды қоюға тырысамын мен. И маған қойылған бірінші заданияны көріп кетейік. Менің ең бірінші заданиям, мен олардың видеоларын көрген болатынмын. Және де оның әдемі деген сіңілісі бар екен. Және де соған бір-екі зат, қалаған затын әперіп қуанту. Олар шоколад әперсінде, не әперсінде өзім біледі. Бірінші задание ол әдемі, яғни әдеміге любой зат сыйлау, яғни қуанту десе де болады. Так что кеттік. Қазір мен ақшамды алып магазинге баратын боламын. Және де сіңілім қазір менде үйде. Так что кеттік. Мен бірінші заданиема сіңіліме осындай мармелад алдым. Және де осындай құрт алдым. Осындай құртты өте обожает, прям күнде мақалады. И обычно сағыздар. Мен барлық ақшамды құрттым. Барлық ақшам менде азғындай ғана ақша болды. И осыған ондай заттар алдым. Енді біз қуантамыз. Әдемі. Әдемі. Мен саған подарка істедім. Бұл видеоға ғой. Әдемінің реакциясы. Бұл азғантай болса да, мен өзім шын жүрегіммен бердім де. Достар, бірінші задание орындалды, енді екінші заданиеге көштік. Және де екінші заданиям, мен тоже сенің видеоңнан көрген болатын, что сенің ініңде бар, со інің сенің бояндырады. Өйткені балдар көбінесе бояндыруды білмейді, сол үшін қызық болады деген ойдамын. Достар, мен екінші задание орындауға косметика алдым, потому что мен анаммен бояндыру керек. Аділжан, жүр. Сен мені бояндырасың. Анжаққа, Аділжанчик, әдемі. И, қазір мен Аділжан боятын болды. И мен қатал ұрттым, мойындырттым, потому что ұлдар әлдіне бояндыру білмейді. Мен достар өзім андай оңай заттар аламын, потому что нам біреуін таңда. Нам біреуін таңда. Давай. Дұрыстай бояндар. Осындай мен красавица болып шықты. Бояндырып болды, в общем, достар. Тек стрелкамна не нормально, а так нормально. Достар, мені осылай бояндырды. В общем, маған ұнамай тұр. Вообще страшно стало. И мен қазір кетіретін боламын. Потому что уже бояндырды и кетіруге болады. Менің ең соңғы үшінші заданиям, бұл қазір ораза айы болғандықтан, любой бір 2-3 немесе 3-4 адамға кішкентай шоколадтардан таратып беру. Мен шашмайын рахмазар, мен енді үшінші задание орындауға бара жатырмын. Үшінші задание көрдіңіздер, да? В общем, енді мен, қазір соңғы көшеге шығып баратырмын. Менде қалтамда сағыздар бар. Достар, мен көшеге шығып. Келесі. Ой, рахмет. Не үшін? Рамазан айы, сондықтан да жақсылар жасап жүрміз. Рахмет деңдер. Рахмет. Достар, мен просто бағана чупа-джус алайын десем, у нас в магазине, қасымызда болды магазин, и ол жақта вообще чупа-джустар жоқ. Не знаю. И біздің неміздің қасында ол андай азғантай ғана заттар сатады. И алыс магазинге барайын десек, просто
это видео. И достар, басқа балалар біздің көшеде жоқ, потому что бізде почти ауыл болғандықтан вообще адамдар өте аз көшеде жүреді. Жазды күні көп адамдар жүреді, сондықтан да бүгін аз адам шықты. Үлкендерге сыйлайын десем просто ұят болды, потому что сағыз кішкентай. Ал достар, осымен менің батылым аяқталды. Кім жеңді деп ойлайсыздар? Комментарийлерге жазып кетіңіздер. Менің ойымша, енді көреміз оның заданиясын қалай орындағанын. Оның қалай орындағанын сіздер описаниедағы ссылкадағы видеодан көре аласыздар. Менің қазір бүгін күшті болып тұр, иә. Мне тең әділен шыққанмағына. Вот, достар. И бағанағы тәтемен балалары, ол біздің көршіміз. Да, біздің көршіміз. Так что, вот. Если менің аккаунтыма 100 подписчик жинасаңыздар, мен анамның түрін көрсетем. Анамның және әкемнің түрін 200 подписчикте көрсетем. Вот. Осымен батыл аяқталды. Бұл видеоны лайк басып, қолдап кетулеріңізді сұраймын. Бұл менің алғашқы батылым болғандықтан, мен бүгін кішкене қобалжыдым. Қандай задание қойғанымды білмей, қалай жасайтынымды білмей, вот. Сондықтан да қолдап кетсеңіздер, поддержка берсеңіздер, мен тағы да батылға түсіп, өзім активімді көтеруге тырысамын.